Давостағы әлемдігі экономикалық форумы өз жұмысын аяқтады. Бұйылғы отырыс несімен есте қалды? Мұнай нарығының болашағы, қарама-қайшы пікір форумның тарихында болып көрмеген даулы көзқарастар тілшіміздің бейнематериалында. Давос 2015 сөзсіз мұнай нарығының болашағымен оның бағасына қатысты даулармен есте қалады. Торыққан болжам бойынша қаралтының барелі биыл 20 долларға түсі, енді кейбіреуі 200 долларға дейін өсуі мүмкін дейді. Мұндай қарама-қайшы пікір тарихта бұрын-соңды болмаған. Давоста қорытынды қарар қабылданбағанымен маңызды экономикалық шешімдер жарияланды. Швейцария валютасының бағамы өсті, ал Еуропалық орталық банктің басшысы маңызды мәлімдеме жасады. Ол тығырықтан шығу үшін еуроаймақ экономикасына 1,5 жылда триллион еуродан астам қаражат құйылатынын мәлімдеді. Форум өтіп жатқан тұста мұнай нарығында беделі бар Сауд Арабиясының патшасы қайтыс болды. Сауд Арабиясы патшасының қазасына байланысты қайғыға мен де ортақпын. Патшамен бірнеше рет кездескенмін. Ол расында елінде көптеген реформалар жасаған үлкен көшбасшы еді. Алайда бұл жағдайдың әлем экономикасына қалай әсер ететіні белгісіз. Давос жиындарының басты ерекшелігі олардың демократия түрде өтетіндігінде. Мұнда шақырылған кез келген адам қатысушылардың барлығымен сөз таластыра алады. Ғимаратқа саяси тұлғалар да көзі кіріп, пікірлерін ашық айтуға дайын. Айта кетейік, бұл жиындардың тарихы 1971 жылы басталған еді. Ол кезде Женева университетінің профессоры Клаус Шваб әлем нарығындағы Еуропаның экономикалық дамуын талқылау үшін Швейцарияның жетекші кәсіпкерлері мен саясаткерлерінің басын алғаш рет қосқан болатын. Бастапқыда бұл кездесулер Еуропалық менеджмент форумы деп аталып, жыл сайын қатысушылармен ортаға салатын мәселелердің саны артты. Әлемнің Давос алаңына қызығушылық өсіп, 16 жылдан кейін оның аты әлемдік экономикалық форум болып өзгертілді. Бұндағы басты мақсат әлемдік деңгейдегі өзекті мәселелерді шешу. Біз мұнда өз бас пайдамызды ойлап емес, әлемді өзгертіп, оны жақсарту үшін жиналамыз. Биыл Давостағы бас қосуда қазіргі жағдайдағы экономикалық дамудың жолдарын 140 елдің өкілдері талқыға салды. Біздің елден премьер-министр Кәрім Мәсімов қатысты. Жанар Байқоңыр қызы, Диана Алишева.